Баршаңызға қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын гамбургер мен чикен-бургердің рецептісімен бөлісемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Отбасыңызға да өзіңізге де ұнайтынына 100% сенімдімін. Дәмді гамбургерлеріміздің ең алдымен булочкасын дайындаймыз. Ол үшін 400 мг жылы сүтімізге 1 шай қасық тұз, 2 шай қасық қант және де 1 ас қасық ашытқы қосып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Содан соң оған ертілген сары майымызды құямыз. Барлық қажет заттардың толық мөлшерін описанияға қалдырамын, сол жақтан көре аласыздар. Сары майымызды қосып болған соң ұнымызды қосамыз. Ұнды толығымен қоспаймыз, аз-аздан қоса отырып, осылай араластырып, үстіне қажетінше қосамыз. Біздің қамырымыз жұмсақ, қолға жабыспайтындай болуы қажет. Егер ұнды бірден қосып жіберсеңіздер, қамырымыз тығыз болып қалуы мүмкін. Сол себепті аз-аздан қосып жұмсақ қамыр илейміз. Тығыз иленген қамырдан тығыз булочкалар шығады. Ал бізге гамбургерлер үшін жұмсақ, воздушный булочкалар қажет. Қамырымызды илеп болған соң бетін жауып, көтерілгенше қойып қоямыз. Көтерілген қамырымызды бір қайтара илеп, бірнеше бөлшектерге бөлеміз. Мен 16 бөлшекке бөлдім, яғни менде 16 штук гамбургерге арналған булочкалар шығады. Егер үйіңізде таразы болса, 80 грамнан бөліп шықсаңыздар болады. Бөлген бөлшектерімізге домалақ форма беріп, осылай гамбургерлеріміздің жаңағы булочкаларының формасын қалыптастырамыз. Барлығына осылай домалақ форма беріп шыққаннан кейін противенге пергамент қағазын төсеп, осылай қойып, бетін жауып, 15-20 минутқа қойып қоямыз. 15-20 минуттан соң біздің қамырымыз осылай еселенеді. Осылай көтерілгеннен кейін бір жұмыртқаның сарысына 2-3 ас қасық сүт қосып, жақсылап араластырып, осылай бетіне жағып шығамыз. Қалауыңыз бойынша тек қана сүт немесе жұмыртқа жақсаңыз да болады. Жағып болған соң үстіне мак немесе кунжут сеуіп, 200 градус қызып тұрған пеште 20-25 минут шамасында пісіріп аламыз. Булочкаларымыз піскенше котлеттерімізді дайындауға кірісеміз. 800 грамм тартылған етке дәміне қарай тұз, тәтті паприка, қара бұрыш, 4 ас қасық панировочный сухари. Егер панировочный сухари болмаса, нанды суға езіп қоссаңыздар да болады. Және де 2 пияз бен 2-3 тістеше сарымсақты блендермен осылай езіп қосамыз. Егер блендеріңіз болмаса, майдалап турап қоссаңыздар да болады. Және де 2 немесе 3 ас қасық сүт қосамыз. Сүт бізде тартылған етімізді жұмсақ етеді. Және бір жұмыртқа қосамыз. Менде мына жерде жұмыртқа қалып баратыр екен. Қосып барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Араластырып болған соң тартылған етімізді осылай бірнеше мәрте ұрып шығамыз. Сонда біздің котлеттеріміз қуыру барысында бірі-бірінен ажырап кетпей, өз формасын жақсы ұстайтын болады. Тартылған етімізді 1/8 бөлікке бөліп аламыз. Сонда бізде 8 дана котлет шығатын болады. Яғни 16 булочкадан 8 гамбургер, 8 чикен-бургер жасайтын боламын. Егер сіз бірыңғай гамбургер немесе чикен-бургер жасайтын болсаңыздар, берілген заттардың мөлшерін 2 еселейсіздер. Немесе аз адамға жасап жатсаңыздар, булочкаге қажетті ингредиенттерді қысқартып жасасаңыздар болады. Котлеттерімізді осылай орташа отта 2 бетінен қызартып қуырып аламыз. Піскен котлеттерімізді противенге пергамент қағазын төсеп, бірден соның үстіне қойсаңыздар болады. Барлық котлеттерімізді қуырып болған соң чикен-бургеріміздің котлетін дайындаймыз. Яғни тауықтың төс етін осы видеода көрсетілгендей осылай домалақ котлеттің формасы тәріздес етіп кесіп шығамыз. Тауықтың төс етін шала мұз болып қатып тұрған кезінде тураған ыңғайлы болады. Егер бөлме температурасында еріп кеткен болса, сырғанақтап дұрыс туралмауы мүмкін. Тауықтың төс етін турап болған соң кляр дайындауға кірісеміз. Бір жұмыртқаға жарты шай қасық тұз, жарты шай қасық паприка және де өзіңіздің сүйікті дәмдеуіштеріңізді қосып, егер ащы болғанын қаласаңыздар, қара бұрыш немесе қызыл бұрыш қоссаңыздар болады. Және де 3 ас қасық сүт, 2 ас қасық ұн қосып, барлығын жақсылап араластырып шығамыз.
Осымен клярымыз дайын. Бөлек ыдысқа панировочный сухарийымызды салып, тауықтың төсетін алдымен клярға, содан соң панировочный сухарийға былғап, барлығын осылай дайындап аламыз. Және де табаға майымызды құйып, қыздырып, екі бетінен қызартып, қуырып шығамыз. Осылай қызарып қуырылғаннан кейін келесі бетіне аударып, барлығын жақсылап қуырып аламыз. Екінші бетінде қуырып болған соң, тауықтың төсетін алып, бірден жаңа котлеттеріміздің қасына, яғни пергамент қағазының үстіне осылай қойып шығамыз. Пешімізді 200 градуске қыздырып, 10 минут шамасында пеште пісіріп аламыз. Сырымызды осылай төртбұрыштеп турап аламыз, және де 10 минуттан кейін котлеттерімізді алып, үстіне қойып, қайттан қызып тұрған пешімізге 2-3 минутқа салып қоямыз. Котлеттеріміз пеште тұрғанда ортасына салатын салмаларын дайындаймыз. Алдымен пиязды осылай домалақтап турап аламыз, және де пиязымыз ащы болмас үшін турап болған соң үстіне қайнап тұрған суды құйып 5 минуттай бұқтырып аламыз. Және де ол арада қызанақ пен қиярымызды домалақтап турап шығамыз. Гамбургерлеріңізге қалауыңыз бойынша осылай корнишоны немесе соленый огурцы қоссаңыздар болады. Содан соң булочкаларымызды ортасынан бөліп, табамызды қыздырып, осылай бетіне қойып шығамыз. Баяу отта 30 секунд шамасында ұстаймыз. Бұл бізде хрустящий корочка беретін болады. Алдымен булочкаларымыздың астыңғы бөлігін алып, қалаған соусымызды жағамыз. Яғни соус ретінде майонез бен кетчуп немесе майонездің өзін қолдансаңыздар болады. Мен соусқа 200 грамм майонезге 2 сарымсақты үткіштен өткізіп қосып дайындадым. Соусымызды жағып болған соң, үстіне салат жапырақтарын қойып, оның үстіне котлеттерімізді қойып шығамыз. Және де оның үстіне турап қойған салмаларымызды салып шығамыз. Яғни қызанағымызды, қиярымызды, осылай пиязымызды барлығын үстіне салып шығамыз. Салып болған соң, булочкамыздың үстіңгі бөлігіне соусымызды жағып, гамбургер мен чикен бургеріміздің үстіне қоямыз. Осымен біздің бургерлеріміз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырып кетіңіздер, барынша жауап беруге тырысамын. Рецепт ұнаса, видеоға лайк басып, арнама жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Лаура.